көбін көрдім осында. Көп адамдар маған сапалы қазақ деген не адамның сапасы болмайды, заттың сапасы болады деп маған уәж айтады. Мен айтатын едім, адамның сапасын өлшеуге болады. Адамның өмірінің сапасын өлшеуге болады. Бірінші өлшем не десеңіз, бірінші өлшем ол адамның денінің саулығы. Ден сау болу үшін адам қимылдау керек. Табиғатпен өмір сүру керек. Таңертең ерте табиғаттың заңдылығымен таңертең ерте тұрып, кешке ерте жатып, таңертең ерте тұру керек. Күнде кем дегенде 1000 адам жүріп, жексенбі күндері мүмкіншілік болса табиғатқа шығып саяхаттау керек. Сонда ол адам денсаулығы мықты болады. Ол денсаулығының сапасы деген сөз. Екіншісі білімінің сапасы. Әрқашан заманауи білімді оқып, біліп, тарихты оқып, білген адамның білімінің сапасы да жоғары болмақ. Сонан кейін өмірінің сапасы, тұрмысының сапасы. Адам жақсы білім алып, заманауи, денсаулығы жақсы болып, жақсы жұмыс істесе, оның табысы да жақсы болады. Бала шағасын, туған туысқанына көмектесе алады. Жақсы үйде тұрған, дұрыс көлік мінген адамның, дұрыс тамақ ішкен адамның өмірінің сапасы болады. Соң кейінгі сапасы оның жүрегінде, оның құндылығы. Тек ақшаны жүрекке түсіріп болмай, ақшаны құлы болмай, мен артыма не қалдырам, ағайын туғаныма, жеріме не қалдырам деген адамның жүрегінің де құндылығында сапасы жоғары деген сөз. Сондықтан Ахмет Байтұрсын бабамыздың бізге айтқан өсиетін орындау үшін қимылдау керек. Сапалы қазақ ұжымы деген осы. Біз жастарды өзімізше осылай жинап, құр сөзбен ғана емес, іспен осылай сапалы тірлік құруға шақырып жатырмыз. Мынау Алтыбақан деген жота, бұған жету үшін Алматыдан 6-7 шақырым тауға көтерілеміз. Су тегін. Автобус қанша тұрады? 80 теңгеңіз бар болса, Абай көшесі мен Достық көшесінің қасынан автобусқа отырасыз да, Достыққа келесіз, бері қарай жаяу. Бір күндік тегін курорт. Сонау Мәскеуден, Новосибирден арнайы келеді осыған шығу үшін. Біз енді мына көріп тұрғандарыңыз, мынау менің артында тұрған анау төбе, жота шың, анау шың, көрсетіп тұрмын ба, оны Фурманов шыңы деп атайды. Біз соны Әлихан Бөкейхан деп атағанбыз. Былтыр 31 қаңтар күні соған, анау тұрған шыңға. 31 қаңтар күні 200-ден астам адам шыққан болады. 200-ден астам адам. Бірақ өкінішке қарай, соның көбінің желі шығып қалды. Желі шығып қалды. Бір сұғарлық сабан сияқты лап етіп шығып, ойбай керемет. Енді әр жексенбіден шығып тұрамыз деген уәделері, сөздерінің құны көк тиын болып қалды. Сөзінде тұратын алматылықтар әр жексенбі күні сағат 8-де Медеудің жоғар жағында шлагбаумда тосамыз. Бізбен бірге тегін бір күндік курортқа шығып жүріңіздер. Жаяу жүрген адамның инфаркт болмайды. Жаяу жүрген адамда инсульт болмайды. Жаяу жүрген адамда импотенция болмайды, простатит болмайды, жігіттер. Қазір сіздер ата-бабаларың сияқты, әкелерің сияқты аша күрек ұстамайсыңдар, қимылдамайсыңдар. Диванда, көлікте, жұмысқа барып, креслода отырасыңдар. Ондай адамда денсаулық деген болмайды. Мына жақта қарасаңыз, осы тауда орыстардың 70-дегі шалынан 10 жастағы баласына дейін кемпірлер жүреді. Қосылыңыздар, кім боласың, қандай өмір сүресің, ол өзіңнің үлесің. Мұқағали Мақатаев айтқан. Осы өмірден үлестеріңізді алып қалыңыздар.